Шығармашылық академиясының мәжіліс салы бүгін ер азаматтарға лық толды. Олардың әр қайсы отбасында қызметінде үлгі көрсетіп, бала тәрбиесіне өз жауапкершілігін сезінген әкелер. Республикалық шараның Ақтөбеде өтуінің өзіндік мәні бар. Биылғы 12 айды балалар үшін арнап, жыл бойы игі істер атқаруды қолға алған өңір өзгелерге де үлгі болып отыр. Ал бала тәрбиесінде әкенің рөлі зор екені айтпаса да түсінікті. Әке сол отбасының қамқоршысы, иесі, тәрбиелеушісі, ұйқысы, әке қалай болса, сол отбасының мүшелері, яғни балалары солай тәрбиелі. Әрине, әрбір енді әке-шешенің арманы жақсы ұрпақ тәрбиелеп, ертең сол ұрпақ сол отбасының атын шығарып, сол өзінің ұлтына, мемлекетіне адал қызмет істейді. Мынау барлық аудандарда осы әкелер аллеясын ашсақ деп жұмыс істеп жатырмыз. Сондағы мақсатымыз осы мынау жақсы отбасыларын, жақсы әкелерді үгіттеу, насихаттау. Тағылымы мол шараның өтуіне президент жанындағы әйелдер істер және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия, облыс әкімдігі мен әкелер одағы қоғамдық бірлестігі мұрындық болды. Облыстағы 24 мың халықтың баспаналы болуы, денсаулық сақтау, спорт кешендерінің салынуы, 26 мектептің құрылысы, аналарға тағзым, рухани тәрбие беру орталығының құрылысы, кешегі мемлекеттік хатшының қатысуымен ашылған лагерь, неке сарайы, осының барлығы да балаға, анаға, әкеге мемлекеттің ең алдымен елбасының қамқорлығы деп түсінеміз және осындай өте биік игі істердің басында тұрған облыс әкімі Бердібек Маскерұлы форумға қатысушылардың атынан сізге айрықша алғыс білдіріп қол соғып қояйық дегім келеді. Форумға республиканың әр түкпірінен келген ер азаматтар әкенің қоғамдағы рөлін, мерейін арттыру, отбасы құндылығын насихаттау туралы пікірлерін айтты. Олардың қатарында Қазақстанның еңбек ері атағын алған Алмат Тұрсынов та бар. Я думаю, что наше будущее это наши дети. Балалар біздің болашағымыз. Бүгін балалардың мерекесі. Осындай маңызды күнде ұйымдастырылған ауқымды шараның пайдасы зор. Менде көп балалы әке ретінде өз білгеніммен бөліскім келеді. Әкенің, ананың рөлін айтқым келеді. Әкелер одағы қоғамдық бірлестігінің төрағасы Қуаныш Жұматаев облыс әкімі Бердібек Сапарбаевқа үлгілі қызмет үшін алғыс хат табыстады. Ал Алматы облысынан келген Марлен Күлбаев Жетісу жерінен әкелген сый сияпатын ұсынды. Өзімнің отбасымда мен бүгінгі 8 балам бар. Сол әр баламды мына өзімнің қызметімде де жүрген кезде мен өз балаларымды бірге ертіп жүруге тырысам, себебі әкесін істеп жүрген еңбегін, әкесін істеп жүрген ісін бала өзі көріп, ертеңгі күні осы әкесіне тартсам, әкеме ұқсасам деген ой туындайды деп, сол өз ана көзімен көргенін ертең жаңағы бұл келешекте өзі қолданады деген, дұрыс тәрбие алады деген оймен тәрбиелеп жүрмін. Әкенің туралы ғой енді. Сол себептен әр азамат өзінің семьясын, өзінің бала шағасын, немерелерін жақсы қорғап, жақсы қызмет етіп, жақсы жағдай жасап отыру әр еркектің міндеті. Сол себептен әр азаматтарға, әр ер азаматтарға, бала шағасына жақсы қарап, немерелерін құрметтеп, ата әжелерімен ақылдасып, әр нәрсені қазақ үйде шешіп, үлкен жетістікке жетті деп ойлаймын. Форум соңында үлгілі әкелерге ұлттық комиссияның алғыс хаттары табысталды. Райгүл Еншібай, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.